Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Алгебра 8-ші сынып, 7-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы квадрат түбір. Оқу мақсаты санның квадрат түбірі және арифметикалық квадрат түбірі анықтамаларын білу және ұғымдарын ажырату. Бөлім квадрат түбір және иррационал өрнек. Сабақтың мақсаты санның квадрат түбірі және арифметикалық квадрат түбірлер анықтамасын есеп шығаруда қолдана білу. Олай болатын болса, кестедегі бос орынды толтырыңдар тапсырмасына қарайық. Бұл жағдайда бізге сұрапты. Қанның қандай мәнінің квадрат түбірі 3-ке тең депті. Қалай ойлайсыңдар? Қандай санның квадрат түбірі 3-ке тең? Әрине, 9-дың. Олай болатын болса, А-ның қандай квадрат түбірі 8-ге тең? Ол 64. A'nın kanday mänının kvadrat tübürü 13'ke ten. 169'a. Olay bolatımızı A'nın yani 0,36'nın kvadrat tübürü neşege ten? 0,16'a. 2500'ün kvadrat tübürü neşege ten? Neşege ten dep suraydı. 50'ge. A'nın kanday mänının kvadrat tübürü 3'ke ten? 3'te. Олай болса, оқулықтан жұмыс 2-де 11-ші есепке қарайық. Квадрат түбірдің анықтамасын пайдаланып, берілген теңдеулерді шешіңдер дейді. Олай болатын болса, бізде де бірінші теңдеу 20 қосылған x квадрат тең болады, 56 теңдеу беріліп тұр. Бұнда x квадратты өрнектейтін болсақ, 56-тан 20-ны азайтамыз. Квадрат x квадратымыз 36-ға тең. Олай болатын болса, x-іміз 6-ға және -6-ға тең. Орнына қойып тексеретін болсақ, x-тің орнына 6'nın kvadratı 36, 36'a 20'nı olsamız 56. Minus 6'nın kvadratı 36, 36'a 20'nı olsamız 56. Olay batımıza cevabımız dürüst eken. 6'a yani minus 6'a. Sol siyahtı. İkinci teğdeude 2 y kvadratımız 50 keten. Buradan y kvadratı bölüp keten bolsak 25 keten. Sebebi 50'ni 2'ye bölüp jürdük. Buradan y'imiz 5 keten, yani minus 5 keten. Üçüncü esepte, v kvadrat minus 3'imiz 1,84 keten. Bundan v kvadratı ödeyetin bolsa, 1,84'e 3 çıktı. Qosamız, v kvadratımız 4,84. Al 4,84'imiz 2,12'nin kvadratı. Olay bolsa, bunun mäni 2,12, yani minus 2,12. Törtüncü esebinde, A kvadrat minus 1 ten boladı. 4,129'a ten. Budan A kvadratı örnek deytin bolsa 4,129'a 1'de kosu veremiz. Sonda A kvadratımız 5,129'a ten. A'nın mäni 2,17 yani minus 2,17'ye ten boladı. Endi 2-de 13-ші esepke karayık. X'ın kanday mänlerinde örnek aqiqat boladı deydi. Birinci esebinde tübrastı 3x. Yani tübrastındağı örneğimiz 3x'ke ten. Bu jağdayda x'tin yani tübrastındağı örneğimiz 10 bolu üçin, aqiqat bolu üçin x'tin mäni 0'den artıq nemese teng bolu kerek. Ekincisinde tübrastında minus 3x bolup tur. Bu jağdayda 3'tin aldında tambası minus yani tersi. Olay bolatın bolsa tübrastındağı örneğimiz 10 bolu üçin x'tin mäni 0'den kem nemese teng bolu kerek. Üçüncüsinde tübrastında minus x. Bul jağdayda da örneğimiz tübrastında örneğimiz 10 bolu üçin x'tin mäni 0'den kem nemese teng bolu kerek. Törtüncü esebinde tübrastında x minus 5 örneğimiz berip tur. Bul jağdayda x'imiz 5'ten artık nemese teng bolu kerek. 5-ші есепте түбірасында x plus 9 өрнегімізде x-тің мәні минус 9-дан артық немесе тең болу керек. Себебі минус 9-дан артық минус 7 болатын болса, минус 7-ге 9-ды қосқанда 2, яғни түбірасында өрнегіміз 10 саны болады. 6-шысында түбірасында 7 минус x өрнегінде x-тің мәні 7-ден кем немесе тең болу керек. Енді 2-де 17-ші есепке қарайық. Теңдіктерді ақиқат теңдікке айналдыратын А-ның мәндерін табыңдар дейді. Бұл жағдайда бізде
A minus 3'ün kvadratı 16'a teğdip çeyinde berip tur. Bizler burun hesap çıkarğan kезде x kvadratı 16'a teğ bolsa x'imiz 4'ke minus 4'ke teğ dep aytqan bolatmız. Olay bolsa x'ning orında bizde a minus 3 12 tur. Olay bolatın bolsa a minus 3 4'ke teğ dep alsak a'nın mänin esepteymiz ol 7'ke teğ. A minus 3'imiz minus 4'ke teğ dep alsak a'nın mänin minus 1'ke teğ dep alamız. Sol siyahtı a plus 5'nin kvadratı 36'a teğ bolsa a plus 5'imiz 6'a teğ dep alamız. Ol jağdayda a'nın mänin 1'ke teğ. A plus 5'imiz minus 6'a teğ dep alsak a'nın mänin minus 11'ke teğ bola alады. Енді ақиқат және жалған әдісін берілген осы әдіс бойынша келесі тапсырманы орындайық. Түбір астында 49 тең 7-ге, яғни 49-ның квадрат түбірі 7-ге тең. Өрнегіміз ақиқат па, жалған ба? Ақиқат. X квадратымыз 625-ге тең болса, x-тің мәні плюс минус 25. Әрине ақиқат. Түбір астында минус 13-ге 13-іміз беріп тұрса, 13-ке теңі ақиқат па, жалған ба? Жалған әрине. Себебі түбірасында теріс саннан түбір шығара алмаймыз. 256-ның квадрат түбірі 16-ға теңі. Дұрыс. Ақиқат. X квадратымыз 16-ға тең болса, X-іміз плюс минус 16-ға теңі. Дұрыс па? Әрине, жалған. X квадратымыз 0,36-ға тең болса, X-іміз плюс минус 0,16. Ақиқат. Түбір астында, яғни 2,125-нің квадрат түбірі 1,15 дейді. Ақиқат. X квадратымыз 169-ға тең болса, X-іміз плюс минус 14 дейді. Жалған. Олай болатын болса, үйде 2-де 9, 2-де 14-ші есепте алгебра 8-ші сынып 24-ші бет.